құрметті достар, кішкене көңілім босап отыр, жылағым келіп, күнде сіздерге позитив, күлкі анау мынау сыйлағанмен андай жан сырымды ақтармаймын ғой. Негізінде мен туған ағам бар, өзім Қайрат деген, 92 жылғы. Біразы таниды енді Ақтөбеде, 93-тер, 91-лер, шанхайскийлар таниды. Псих Қайрат дейді ғой. Ағам қатты ұяламды мен. Беделі бар, достойный мужик қой. Соның мен недостойный інісі болған ба ше. Қасындағы, айналасындағы достары андай мен жамандайды да. Енің бүйтіп жүр, енің сөйтіп жүр. Харам реклама жасайды, анау деп. Фиг с ним. Бір күні харам рекламаны қоярмын. Қойдым десе де болады. Жақсы жаққа өзгеріп жатырмын ғой. А так мені өз ағама айдап салатын сондай адамдар жек көремін да. Біздің ағам мен екеуміздің арамыздағы затты андай шиеленістіреді да. Ағам мен баяғыда көп қырылып қалатын едім. Қазір шығар. Шамалы жақсы болып күшті болатқаныма. Ағамнан қатты ұялам. Өзім сондай жаман іні болғанына. Қазір бар жақсыны киіп, бар тәттіні жеп жүрмін ғой, но ағамда соны сезінсе екен деймін кейде. Сол, короче, ағаларыңды жақсы көріңдер. Ағаларың всегда қасында. Ағамның арқасында бірде-бір жігіт менен үлкен жастағылар жағамды алмаған ғой, біреуге тиіспеген маған. Біледі да мен что Қайратты інісі екенімді. Сол қатты қысыламын да ағамнан. А так жақсы көрем ағамды, қатты сыйлаймын. Қазір ғой, мықты күшті араласамыз. Сол андай жан сырымды бөлісейін деген ғой. Мен жасаттым, қараңыздар. Кәдімгідей өзіме ұнап тұр. Алдындағы ерін, ол былай қырынан қараған кезде алдыға қарай шығып тұратын, былай ісіп. Ал мынау қазір пока очок болып тұр екен, очогы басылғаннан кейін мүлдем басқаша болады. Қазір істеген өзінде былай мынаяққа қарай шығып кететін еді, менікі алдыңғым мынаяққа шығып кететін, именно прям форма салып, кукольный эффект қылып жасады. Ұнап тұр өзіме. Соткаға қарамадық. Мүлдем сотка кәдімгі былай телефон жабық тұрды. Өте көп әңгіме айттық. Қандай жерден космосқа дейінгі әңгімелерді айттық қой. Сөздің қысқасы. Ортақ тақырып көп дейсіз. Иә, бізде ортақ тақырып Балауса ханым өте көп екен, қызығушылықтарымыз особенно өте көп екен, бір-біріне ұқсас деген келеді. Одан кейін бір түртіп айтқым келеді. Асхат мырза сондай бір білімді, интеллигентный дейді ғой. Сондай бір білімді кісі екен, расымен де мен таң қалдым. Өйткені кейбір мысалы ұлдарды көресің ғой, әлі балалығы басылмаған, құтырып қалған, сондай бір ауыздарына келгенін оттай береді деген сияқты. Бұл кісіде ондай жоқ та. Бір андай бір боғауыз сөзі жоқ. Сондай, білмеймін, Балауса ханымды мақтай бергім келеді, күшті айтады. Әңгімесі өте на высшем уровне дейінші. Мақтап жатсыз, енді қайта-қайта айтып жатсыз. Шынымен де қатты риза секілдісіз. Аруна не қош келдіңіз, Асхат. Енді білмем, аяулым енді осы жерде таныстықтың майын тамызып айтады да. Бірақ қадір бір кездесулер болып жатқан жоқ та, негізі бір дәм болсын кездесу болып қалған сияқты мынау ше. Мен Асхат мырзадан бір аяулымға деген бір қатты бір ынтаны бір көріп тұрған жоқпын. Шыны керек, реалистично қарағанда көріп тұрған жоқпын. Себебі алдын үміткер болып келген кезіңізде уақытыңызды тауып, мұнараға келіп, эфиріміздің уақытын алып, барлығын жасағансыз сіз. Бірақ бұл жолы білмеймін сізді не нәрсе артқа тартып тұрғанын, мүмкін қыздың бойынан өзіңізге қажетті бір дүниелерді таба алмай жатсыз, көре алмай жатсыз деген сияқты. Қызығушылық жаңағы адамға тартылыс бөлек болады. Сыйластықпен араласу, сөйлесудің, әңгіме өрбудің ол жағдайы бөлек болады негізі. Сондықтан да білмеймін, аяулымның жүргені бір ортаға шықсам болып тұр. Асхат мырза әйтеуір қыз қадам жасағаннан кейін сол көңілін қалдырмау болып тұрған сияқты. Асхат келісесіз бе? Сөзінің жаны бар ма, жоқ па? Жоқ, сөзінің жаны жоқ негізі. Асхат мырза, мен қалай сөзімнің жаны жоқ. Бірақ сіздер с виду, мысалы да, менің көз қарасым бойынша, енді біз бірінші жыл отырған жоқпыз ғой. Мен мұны шамыма тиіп кетті бар ғымда сөз ше. Былай да сырт көзге сіздер осылай экспертпін ғой деңізші. Я, сіз деген енді аян кешір, бірақ Айданаға келген кезде Асхат мырза ұялып, Айданаға көз қырымен қарап қойып, сондайдық байқадық да біз Асхат мырзаны ұялып, кәдімгі сынып отқан жігітті байқадық. Бірақ қазір аяулымға білмеймін бір ынтасы бір бар жігіт ретінде. Әлі де сөзінің жаны жоқ па?
сөздің жаны болмай тұр. Сол қазір мен айта салайын. Таныстық, сырласу деп жатсыз ғой. Сол басында енді танысып, сөйлесіп жатырмыз ғой қазір. Енді кездескенімізге бір 3 рет болды да. Оның алдында да біз сөйлесеміз, немен телефонмен сөйлесеміз. Мен кездесуге шақырам емес. Енді өзінің бір шұғыл жағдайлар болып қалды да. Мен соны білгім келіп, енді до конца сұрап, бірақ біліп алдым да соңында не екен. И в принципе бәрі аман есен. Бытовой әңгімелер, бірақ енді бәрі аман есен, бір шешілді соған. Просто сол жағынан кішкене бір қорқыныш болды да менде. Содан кейін кездескен кезде екеуміз енді білмейсіздер ғой сіздер, біздің қасымызда болған жоқсыздар. Біз енді аяулым өзінің барын ашып, өзінің сырларын ашып, өзінің әңгімелерін айтып, кішкентай кезінде келе жатқан әңгімелерді айтып, екеуміз негізі көп жеріміз әлі айтып отыр ғой, ұқсас деп. Соны ұқсас екеуміз негізі. Кішкентай кезде бастап, қазіргі кезге дейін енді өзіміздің бір ұқсайтын жерлеріміз өте. Балаусаған осы орайда, балаусаған бір аяулымға сұрақ қоя кетейінші. Аяулым осы кездесуде мәдениетсіз жерге бардыңдар ма сонда бүгін? Просто алдын айтып еді да бір мәдениетті жерге барып, содан кейін фото-видео түсіре алмай қалдық деймін. Бүгін фото-видео әкепті да, соған айтып атқаным ғой. Өзі айында істеп алады да, сөйтіп артын жабылмай бірдеңені айта салатыны бар да осы қыздың ше. Содан кейін түсінбей отырмын да, жаңа айтып жатыр ғой, негізі Асхат бұл кісі сөйтеді. Өзі таныстың басында бәрін мақтайды, бәрі әдем болады. Ары кетсе бір айға созылады, бір айдан кейін ойбай, бұл кісі оның андай адам екен, мынандай адам екен деп шығады, соған дайын болыңыз. Жоқ, баста бәрі әдем болады. Нұржан, ондай әңгіме болмайтын сияқты. Себебі Асхат аяулымды бір жақсы асырап отқан сияқты негізі менің ойымша. Себебі білмеймін, аяулымға қарасақ аузы көпіріп әйтеуір Асхатты тек қана жақсы жағынан айтып жатыр. Неге аяулым мен түсінбедім, ақша дүние өлтіріп бара жатыр ма дегім келеді. Бұл үшін енді қазіргі таңда білмеймін, аяул барынша шынайы бол, ұнамаған жерлерінде айту керек деп ойлаймын мен негізі. Балсыхан, айта кетсем әңгімемді бір таптаза әңгімемен бастайын деген ғой енді, кішкене майың кішкене былай бір ішіп деген сияқты. Ладно, просто андай ғой Балауса ханым, менде енді шынымен де осы жерде бір айта кетейін, тағы да сол мәселелерді шешуге Асхаттың бір-екі көмегі тиген еді. Сондықтан да Асхатқа үлкен рахмет айтамын. Сол жақта мен Асхаттың поддержкасын кәдімгідей сезіндім. Негізі мен басынан бастап айтқым келмеген еді өзім мәселелерімді, бірақ та бұл кісі жазып, кәдімгідей сұрап алды и кішкене ялып айттым, бірақ та өзінің көмегін тигізіп, поддержкасын беріп, ничего страшного, өмір ғой деген сияқты өзінің үлкендік ақылын айтты да, сол жағынан мысалы маған үлкен ол көмек болды. Енді барлығы жақсы, бірақ та бір но дейтіні бар. Енді бұл кісі кішкене жұмыспен жүреді, енді қолы бос емес деген сияқты ғой, офиста жүреді. Соны мен айтқым келеді да. Енді Асхат мырза, егер де бізде барлығы жақсы болып жатса, енді кішкене маған қарап көңіл бөлесіз ба деген келеді. Енді аяулым сен өзің папик іздеп жүрсің, папиктардың уақытысы болмайды бұл заманда. Мен саған конкретно айтайын. Немесе маған андай ой келіп тұр да, Балауса ханым. Болмаса аяулым дәл осы шақта енді қыз басымен енді Асхат мырзаға енді не істеді ғой? Таныстыққа ұсыныс тастады ғой. Сол тарапта енді қайта ортаға шығып Асхат мырзаны бір мақтай берудің де себебі сол деп ойлаймын да. Кетіп қалмаса екен, пожалуйста, суып кетпесе екен деген сияқты бір ой келіп тұр. Балауса ханым айта салайыншы мен. Жоқ, папик болғанда бұл жерде Асхат сөзің